Қала мәслихатының кезекті 17-ші сессиясы өтті. Күн тәртібінде бас аяғы 10 мәселе қаралып, түгелімен халық қалауларынан қолдау тапты. Олар бюджетінің атқарылуы, инфрақұрылымды дамыту, медициналық көмек пен дәрілік заттармен қамтамасыз ету бағытында атқарылатын жұмыстар аясында. Сессия отырысында алғаш 2022-2024 жылдарға арналған Шымкент қаласының бюджеті туралы мәселе көтерілді. Осы орайда сөз алған қалалық экономика және бюджеттік жоспарлау басқармасының басшысы Ерлан Исқараев бюджет көлемі өткен жылмен салыстырғанда 84,3 миллиард теңгеге ұлғайып, 573,7 миллиард теңгені құрағанын жеткізді. Ендігі жерде қосымша қаралған қаржылар қаланың инженерлік инфрақұрылымын дамытуға бағытталмақ. Заңға сәйкес 51 миллиард теңге жоғары тұрған бюджетке қайтаруға, сондай-ақ әкімдіктің ұсынысымен және 14 депутаттық сауалдар арқылы 25,4 миллиард теңге шығындарға бағытталуда. Олар Жаңаталап, Қайнарбұлақ, Солтүстік саяжай елді мекендерінің электр желілерінің құрылысына 2,5 миллиард, Қайнарбұлақ елді мекені сумен қамтамасыз етуге 1,6 миллиард, Асар 2 елді мекені су құбырларының құрылысына 800 миллион, Жолдыз елді мекені кәріз жүйесінің құрылысына 350 миллион, Батыс, Тассай, Ақтас, Нұртас, Солтүстік саяжай елді мекендеріне, Тұран шағын ауданы солтүстік шығыс бөліктеріне табиғи газ жүйелерін жеткізуге 2,3 миллиард. Кезекті сессия барысында Шымкент қаласы әкімдігінің және Шымкент қаласы тергеу комиссиясының атқарған жұмыстар жайында есебін тыңдаған депутаттар қала аумағындағы кондоминиум объектісін басқару мен ортақ мүлікті күтіп ұстау шығыстарының ең төменгі мөлшерін бекітті. Бұл ретте айына 27,3 теңге болып бекітілді. Сонымен қатар жиында көтерілген кезекті мәселе тегін медициналық көмек пен дәрілік заттардың тізбесіне толықтырулар енгізу төңірегінде болды. Осы орайда Шымкент қаласы мәслихатының шешімімен бекітілген екі дерт бойынша 25 дәрілік зат тізімге қосылып отыр. 16-шы кезектен сексияда мен осы эпилепсияға ауруына қарсы Сабрил дәрісінің бізде Шымкент қаласында әлі күнге дейін шешім таппай келе жатқан көтергем. Сол көтерген мәселемді қазір мінекей мына 17-ші сессияда қазір соның барлығы қаралып, шешімін тауып, енді мәслихаттан біз соған ақша бөліп, қазір енді осы препаратты алуға жағдай жасалып отыр. Сол үшін де айтамыз мынау халыққа, сіздердің әрбір өтініштеріңіз, әрбір ұсыныстарыңыз мынау депутаттық сауалмен ескеріліп, және де ол іске асырылып жатқан бір мәселе. Сондай-ақ сессияда 5-ші болып қаладағы саз мектебіне әйгілі күйші композитор Қазақ Кеңестік Социалистік Республикасының халық әртісі Нұрғиса Тілендиевтің есімін беру мәселесі қаралды. Бұл бастаманы қос қолдап тұрып қолдаған халық қалаулары Шымкент қаласының құрметті азамат атағын беру бойынша 10 азаматтың кандидатурасын бекітті. Бұдан бөлек қала аудан әкімдерінің ағымдағы жылдың ақпан айында бекітілген қала тұрғындарына есеп беру кездесулерінің кестесіне өзгерістер енгізілді. Осы орайда өз ойын білдірген шаһар басшысы күні кеше өткен референдумға тоқталып, алдағы қала күні жайында сөз қозғады. Құрметті депутаттар, күні кеше қалада Қазақстан Республикасының конституциясына өзгерістер енгізу бойынша референдумда жоғары деңгейде ұйымдастырылып өткізілді. Бұл шараны ұйымдастыруда сіздердің үлестеріңіз мол, осыған орай сіздерге үлкен алғысымызды білдіреміз. Сонымен қатар 19 маусымда Шымкент қаласының республика қала мәртебесін алғанына 4 жыл толады. Қала күніне орай бірқатар маңызды іс-шараларды ұйымдастыру жоспарлануда. Сіздерді іс-шараға белсенді қатысуды шақырамыз. Сонымен қатар жиын барысында қалалық мәслихат депутаты Қуаныш Дәулетәлиев ауыл шаруашылығы саласында салынатын салық мөлшерін 50%-ға дейін азайтуды ұсынды. Айтуынша, бүгінгі күндегі бекітілген мөлшерлеме нәпақасын жерден айырып жүргендер үшін тым ауырға соғуда екен. Мысалы, 2019 жылға дейін ауыл шаруашылығы жерге гектарына шамамен 1350 теңгеден салық төленсе, қазір гектарына 91700 теңгеден келіп отыр. Қазіргідей салықтық ауыртпалықтың бір екі жылда шаруаларымыз өз жерінен бас тартуы мүмкін. Жергілікті өкілді органның шешімімен базалық мөлшерлемені 50%-ға дейін арттыруға немесе 50%-ға дейін азайтуға құқық берілген. Осыны пайдаланып шеткі 5-ші, 6-ші, 7-ші аймақтарда орналасқан ауыл шаруашылығына пайдаланатын жерлерге коэффициентін 0,15-тен бекітіп 2 есеге төмендетуді ұсынамыз.
Сондай-ақ сессия барысында қалалық мәслихаттың үстіміздегі жылы атқаратын жұмыстарына тоқтаған қатысушылар штат құрамына өзгерістер енгізе отырып, кезекті сессия уақытын тамыз айының 2-ші 10 күндігіне белгіледі. Шымкентте қала күніне орай қазақша күрестен Қазақстан барысы республикалық турниріне іріктеу бәсекесі өтті. Ереже бойынша балуандардың жасы 18 жастан асқан, салмағы 90 келден жоғары болуы тиіс. Дүбірлі доданы қала әкімі Мұрат Әйтенов тамашалап, бұл турнирдің ұлтымызға жігер беретін игі бастама екенін атап өтті. Жарыс Қажымқан Мұңайтпасұлы атындағы орталық стадионның жеңіл атлетикалық аренасында өтті. Турнирдің ашылу салтанатына қатысқан қала әкімі Мұрат Әйтенов балуандарға сәттілік тіледі. Мына Шымкент барысы турниріне қош келіпсіздер. Бүгінгі мына үлкен жарыста балуандарымыз бүгін күш көрсетеді. Нәтижесінде мына осы биылғы Қазақстан барысына біздің Шымкент атын намысын қорғайтын азаматтар болады. Бәріңізге сәттілік. Мына өздеріңізге спортшыларға енді бүгінгі қызық сағатта қызық спорт болатынына күмәніңіз тумайды. Сол үшін бәріңізге мына бүгінгі Шымкент барысы турнирін ашық деп жариялауға рұқсат етіңіздер. Сайдың тасында іріктелген 27 палуан осы боз кілемде күресті. Шымшаһардың барысы болуға таласып жатқандар кіл мықты. Әлем және Азия чемпионатының жүлдегерлері, халықаралық дәрежедегі спорт шеберлері, спорт шеберіне үміткерлер. 30 белдесу өткізу жоспарланған. Топ жарған бірінші орын иегері темір тұлпар иемденеді. Екінші орын үшін 500 мың теңге қарастырылған. Осы жарыстың нәтижесінде қазіргі кезде іріктеу жарысына 30 балуанымыз қатысып жатыр. Осы 30 балуанның ақтық сынға шыққан бірінші, екінші орын алған спортшыларымыз Қазақстан барысында өнер көрсетеді. Екі балуан ғана. 19 жастағы Мейіржан Әбдімәлік әбжіл қимылдайды. Техникалық айла тәсілдері сүйсінтеді. Ұлттық спортты ұлықтаған шарада алғашқы кездесуде қарсыласының жауырынын жерге тигізді. Салмағы 147 келілік балуан 10 жыл бұрын Қазақстан барысы атануды мақсат еткен. Қазақ күресін дамыту мақсатында, Қазақ күресін атын бүкіл әлемге шығаруға осы біздің балдар, мен осы жас балдар әрекет жасап жүрді ойлаймын. Осындай іс-шара өткізіп жатқан Шымкент қалалық спорт басқармасына алғысымызды білдіреміз және Қазақ күрес Шымкент қаласының Қазақ күрес федерациясына алғысымызды білдіреміз. Алдын бірінші Шымкент барысын ұтуға мақсат. Шымкент барысын болуға Қазақстан барысын болу мақсат. Кішкентай кезімнен бар ғой енді. Осы күреске бастағанда осы 2012-ден бастап Қазақстан барысы жобасы енді басталған кездерден бастап. Иә. Арманым еді кішкентай кезімнен. Бас қарсыласым бір анау деп айта алмаймыз енді спорт болғаннан кейін. Бақшауы ма кім шығатыны белгісіз финалда. Дүбірлі додада жауырына жер ескемеген миллионды қаланың кіл мықтылары бақ сынасып жатыр. Енді олар осы боз кілемде күш сынасып, ішінен оқ бойы оза шыққаны республикалық турнирге жолдама алады. Яғни елордаға аттанып, Қазақстан барысында Шымкент намысын қорғайды. Осындай форматтағы жарыстар еліміздің басқа өңірлерінде де өткізіліп жатыр. Кейін топ жарғандар шілденің басында елордада бас қосып, Қазақстан барысы атағына таласады. Жалпы қалада қазақ күресі қарқынды даму үстінде. 4 спорт мектебінде 466 спортшы қазақ күресімен кәсіби айналысады. ...1992 жылы маусымның 4-ті күні азат елдің рәміздері бекітілді. Міне содан бері ту, елтаңба, әнұран тәуелсіздігімізді айшықтайтын айбар асқақ нышанға айналғанына биыл 30 жыл толып отыр. Айтулы күнді атап өткен шымкенттіктер ордабасы алаңына жиналып, патриоттық ру беретін шараны тәуелсіздік саябағында жалғастырды. Рәміздер күнін атап өткен шымкенттіктер үш топқа бөлініп, қала көшелеріне шеруге шықты. Туыстағандардың бір тобы Төле би көшесінен шықса, 30 велоспортшы Қазбек би көшесінен келді. Ал ту көтерген 30 ерікті Әйтеке би көшесінен ордабасы алаңында бас қосты. Әлмен қарай тәуелсіздік саябағында жалғасқан шарада ұлттық ұлан сарбаздары мемлекеттік рәміздерді салтанатпен тұғырға шығарды.
Ту елтаңба және әнұран Қазақстан Республикасының дербестігі мен тәуелсіздігін бүкіл әлемге танытушы, әр мемлекетіміздің өткені мен бүгіні және болашағы арасындағы сабақтастықтың жарқын көрінісі. Сондай-ақ рәміздер халқымыздың мұқалмас рухын, қаһармандығы мен даналығын, асқақ арман тілегін жеткізетін құнды белгілер. Мемлекеттік ту рәміздеріміз әрқайсымыздың жүрегімізде. Және бұл мемлекеттік рәміздерге қатысты іс-шаралар тек бүгін басталған жоқ, және бүгінмен шектелмейді. Жыл басынан бері мемлекеттік рәміздерге байланысты әр түрлі шаралар өтіп келе жатыр. Мүмкін масштабты болмас, бірақ мектептерде, балабақшаларда, түрлі ұжымдарда міне бұл іс-шаралар жалғасын табады, және биылмен шектеліп қалмайды. Бұл күнделікті біздің әлеуметтік мәдени өзіміздің тұрмыс тіршілігімізде қолдануымыз керек және насихаттауымыз керек. Патриоттық ән мен би көрініс тапқан шараға жастар жағы көбірек жиналған. Олар жалауымызды желбіретіп, көк байрағымызды көкте асқақтатты. Әрбір қазақ жастарының осындай мерекеге келіп атсалысуының өзі әрбір қазақ жастарының патриоттық сезімін, отанға деген махаббатын және де сүйіспеншілігін арттырады дегенге мен кәміл сенемін. Және де жастардың атынан сөйлеп отыра, әрбір Қазақстан Республикасының жастары жүрген жерінде көк аспанда көк туымызды желбіретіп, әнұранымызды шырқатып жүруге міндетті. Және де оған уәде береміз. Тәуелсіздік саябағындағы шара әрмен қарай авто, вело және туыстаған салт аттылар шеруіне жалғасты. Көк байрақты желбіреткен шерушілер қала көшелерімен жүріп өтіп, Бәйдібек би алаңында жиналуды көздеген. Айта кетейік, еліміздегі 3-ші мегаполисте 1700 мемлекеттік мекеме мен заңды құрылымдардың ғимаратында рәміздерді көруге болады. Оларды күтіп ұстау үшін арнайы комиссия тобы қадағалау жүргізеді. Шымкенттіктер рәміздер күні қарсаңында көк туды желбіретіп автошеруге шықты. Байрағымызды жоғары көтерген шерушілердің мақсаты тәуелсіздіктің қадірін ұлықтау, өскелең ұрпақтың бойына патриоттық сезім ұялату. Олар Ордабасы алаңынан бастау алып, Бәйдібек би даңғылдарының бойымен Наурыз алаңына дейін жүріп өтті. Шараға өңір басшылары мен белсенді азаматтар, жалынды жастар қатысты. Мемлекеттік рәміздердің 30 жылдығына арнайы безендірілген 30 көлік, 30 велошабандоз бен 30 атты сап құрды. Акция барысында бейбітшілік пен ынтымақтастық символына айналған көк туымыз, елтаңба мен асқақ әнұранымыз әспеттелді. Патриоттық әндер орындалды. Велоспорттан Қазақстан чемпионы Ағар Сапарбай осылайша көпшілікті бірлікке, ынтымаққа шақыруды дәстүрге айналдырған. Ұлттық нақыштағы киімді, форманы, туымызды, рәміздерімізді халыққа паш ету. Қазақстан тәуелсіздігіне 30 жыл. Біз соған орай 30 шақты ала команда, екі команда. Тәуелсіздіктің күніне орай 30 шақты болып шеру өткіздік. Өте күшті жағдайда болды. Еліміз аман, жұртымыз тыныш, көк аспанымыз көкке биіктей берсін. Мемлекеттік рәміздер ел тәуелсіздігін бүкіл әлемге танытушы, әрі мемлекетіміздің өткені мен бүгіні және болашағы арасындағы сабақтастықтың жарқын көрінісі. Ал оны құрметтеп қастерлеу әр қазақстандықтың борышы. Рәміздер күні Шымкент қаласының жастары бүгінгі рәміздер күнін тойлауға өте белсене атсалысуда. Қала жастары бүгінгі таңда Ордабасы алаңында жиналып, көк туымызды көк аспанда мәңгі желбіретіп құрмет көрсетті. Шеруге қала жастарынан белсенді қатысқан 500-ге жуық белсенді жас қатысты. Жалпы өздеріңіз көрдіңіздер жаңа анықта. Одан бөлек велошеру, автошеру болды. Және де өздеріңіз көргеніңіз боларсыздар. Және де жылқылармен көк туымызды көк аспанда мәңгі желбіретіп жүріп өттік. Рәміздер күні. Күнінде көк туымызды көк аспанға мәңгі желбіретіп біз үшін үлкен құрмет, мәртебе, болашақ жастардың қолында дейді. Көк туымыз көк аспанда желбірей берсін мәңгілік. Қорлағандар кешірім сұраумен құтылмайды. Қылмыстық кодекстің 372-ші бабы мемлекеттік рәміздерді қорлау бойынша сараланады. Ол бойынша 2000 айлық есептік көрсеткіш, яғни 6 миллион 360 мың теңге айыппұл салынады, немесе сол мөлшерде түзету жұмыстарына, я болмаса 600 сағатқа дейінгі мерзімге қоғамдық жұмыстарға тартылады. Қылмысына қарай 2 жылға дейінгі мерзімге бас бостандығынан айыру көзделген.
Цифрландыру жүйесі жетіліп келет. Әсіресе балалы аналар үшін үйінен шықпай-ақ бірталай қызметті онлайн ала алады. Соның бірі бала бір жасқа толғанға дейін оның күтіміне байланысты кірісінен айырылу жағдайына байланысты тағайындалатын әлеуметтік жәрдемақыға Халық Хом Банк пен Каспий Кезет мобильді қосымшалар арқылы өтініш беруге болады. Шымшаһардағы халыққа қызмет көрсету орталығында 690 мемлекеттік қызмет түрі көрсетіледі. Соның 637-сі электронды форматта қолжетімді. Жақында ғана тағы бір қызметтің түрін онлайн алуға мүмкіндік туды. Бір жасқа дейінгі төленетін жәрдемақы рәсімдеу үшін үйден шықпай-ақ арнайы қосымшалар арқылы өтініш беруге болады. Қазіргі таңда Каспий қосымшасы және Халық банктің Хом банк қосымшасы арқылы бала күтіміне және оның тууына байланысты берілетін жәрдемақыларды үйден шықпай онлайн түрде қызмет көрсете алады. Қызмет түрін алады. Яғни, о жерде қызмет көрсету тетігі бар, мемлекеттік қызметтер деген бөлім бар арнайы. Сол жерден әлеуметтік шот ашу арқылы ары қарай бала күтіміне және баланың тууына төленетін жәрдемақыны жаңағы мобильді қосымшалар арқылы қызмет алуға болады. Жансая жақында 3-ші рет ана атанады. Мемлекеттік қызметтердің электронды түрде қолжетімді бола түскен жансая заман талабы деп біледі. Өйткені қазір ақпараттық технологияның дамыған дәуірі. Жаңа Қазақстанның жаңа мүмкіндіктерін қарапайым халық жіті түсініп, инновация игіліктерін игеруіміз керек дейді. Қазір негіз жақсы болды, шынымен үйден шықпай, онлайн услуга тастап, сол арқылы алып жүруге болады, заявка тастап алуға болады. Баяғыда енді екі баламда да мен шыны керек келіп очередьте тұрып солай алатын, а қазір онлайн түрде тастап онлайн алуға болады екен. Қызметтер пайдаланамын. Қазір тұтынушылар арасында EGOV.KZ порталы да танымал сайттардың санатына енді. Портал арқылы бір өтінішпен 3 бірдей қызметті алуға болады. Баланың туу туралы куәлігі, бір реттік жәрдемақы және баланы балабақшаға орналастыру. Қызметтердің әрқайсысы алдындағысының дайын болуына қарай рет-ретімен өңделеді. Жыл басынан бері халыққа қызмет көрсету орталығы арқылы 5000-ға жуық туу туралы куәлік беріліп, 7000-нан астам бір жасқа дейінгі жәрдемақы тағайындалған. Алдағы уақытта тағы да жеңілдетілген қызмет түрлері қосылмақ. Шымкенттік дәстүрлі әншілер мен термешілер алдыңғы қатарда. Еліміздің әр аймағынан 100-ден жүйрік шыққан өнерпаздар арасында жерлестеріміз оза шапты. Республикалық рухани жауқарлар байқауының түйіні қандай? Бұл байқау ұмыт бола бастаған ұлттық өнерді қайта жаңғыртуға бағытталған дейді ұйымдастырушылар. Әсіресе жастар арасында жыр термен дәріптеп, оған деген қызығушылықты арттыру, еліші өнер кеніші. Бұл байқауға әр облыстың ең үздік өнерпаздары қатысты, оңтүстіктің мақамы насихатталды. Бұл өнерді өскелең ұрпақтың бойына артып, осындай үлкен конкурстар өткізіп, мықтыларды марапаттап отыру осы халқымызға үлкен аманат. Бізге артылғанына біздер мен сіздерге осы аманатты бабаларымыздың алдындағы ақтау үшін екі күн конкурс өтті. Республикалық рухани жауқарлар байқауына қатысуға 87 әнші термеші ниет білдірген, соның ішінде іріктей келе 32-сі соңғы айналымға өтті. Сол саңлақтар арасынан дәстүрлі әннен де терме байқауынан да жерлестеріміз жеңімпаз атанып 1 миллион теңге жүлде қорын еншіледі. Осы өзіміздің өңірдің ән термелерін, дәстүрлі әнін термелерін кеңінен насихаттау барысында өзіміз осы салада қызмет жасап, еңбек етіп жатқаннан кейін барынша дайындықты жақсы деңгейде, жоғары деңгейде өткіздік. Жалпы терме жанры бойынша екі турдан өтілді, үш шығармадан орындадық. Өзіміздің оңтүстік өңірінің ән термелеріне баса көңіл аудардық. Ғалымдар қазақтың ән дәстүрінде 40-тан астам жанр бар деп айтады. Ғасырдан ғасырға ұлтымыздың дәстүрін жоғалтпай жеткізген сол қазақ өнері. Оны сақтау бүгінгі ұрпаққа артылған аманат. Рухани жауқарлар байқауы да ұлттық өнерді ұмыт болмасын деген мақсатта ұйымдастырылған.